Хаум Хагасалам каналы эфирын Ақияр телевидениянның яңылықтар сығарылышы дауам итә. Районда хуңғы хәл вақиғалары менән һеҙҙе беҙҙең ижади төркөм һәм мин Гөлназ Ибраһимова таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Еңеү диктанты акцияһы уҙғарылды. Районда тантаналы митингылар үтте. Атайсал проекты сиктәрендә Таштуғай ауылында ҡоҙоҡ төҙөкләндерелде. Баҫыуҙарҙа сәсеү эштәре ҡыҙыу бара. Мәсеттә ремонт эштәре тамамланды. Еңеү байрамы уңайынан илдә төрлө акциялар, конкурстар ойошторолду. Хәйбулалар да бул сараларҙан ситтә тороп ҡалманы. Шундай сараларҙың береһе булып, Үҙәк район китапханаһында еңеү диктанты акцияһы уҙғарылды. Бул сарала бөтәһе 500-дән ашыу кеше ҡатнашты. Улар Башҡортостандың Хәйбула, Иенсура райондарынан, Стәрлетамаҡ, Сибай ҡалаларынан, Күрше Татарстан Республикаһы Ырымбур өлкәһенең Гай, Ҡыуандыҡ райондарынан, шулай уҡ Норильск ҡалаһынан булдылар. Еңеү диктанты офлайн һәм онлайн форматта үтте. Ойоштороусылар диктант өсөн Йыһат Солтановтың «Беҙ ҙә еңеү яулаштыҡ» әҫәренән өҙөк алғандар ине. Диктантты Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы, билдәле актер һәм режиссер, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Хөрмәтулла Үтәшев уҡыны. Бүгенге акцияла Ырымбург өлкәһенән һәм Башҡортостаныбыҙҙың төрлө районынан ҡатнашыусылар көтөлә. Диктант өсөн Йыһат Солтановтың әҫәренән «Беҙ ҙә еңеү яулаштыҡ» тигән өҙөк алынған. Диктантты Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы, билдәле актер һәм режиссер, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Хөрмәтулла Ғәзәли улы Үтәшев уҡый. Был акцияла кешенең бик күп ҡатнашыуы ҡыуаныслы хәл һәм барыһына ла рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Диктант яҙыу барышында Хөрмәтулла Үтәшев иң өлкән һәм иң йәш ҡатнашыусыны билдәләп, иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләне. Әҙерәк ҡулым ауыртты, былай, но так еңел булды былай. Мин ҡатнаймын дигән. Әйе, мин хат. Диктантҡа килгәндә ҡыйын булманы ма? Мен болманы, менің тек әліге тегі қайы бір өздерді қапылғына нейім мұна. Бізді деген мені ұшы бірақ, қабалғына бірақ өзім білгенде шайыры қиадып ебер еген орным болды енді шынатым. Ней, ол менің әлігіліктен де қапылғына бірей қайрыпты. Яңын шырақ яда тұрғанға дәттіп, но бұл елі несектір яғдым. Башҡорт теленән үткәрелгән еңеү диктантының әһәмиәте бик ҙур. Беренсенән ул башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләһә, икенсенән йәш быуынға бөйөк еңеү байрамының тарихта ҙур өлөш алыуына, мөһим булыуына баҫым яһай. Еңеү көнө уңайынан райондың бар ауыл биләмәләрендә лә тантаналы митингылар үтте. Таналыҡ ауыл советына ҡараған Таштуғай ауылы халҡы ла Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында оло еңеүҙе яҡынайтыуға үҙ өлөшөн индерә. Уларҙың ҡаһарманлыҡтары бөгөн ауылдаштары, яҡындары хәтерендә. Минең атайым Сулейманов Ваббес Шаһмардан улы 1903 йыл тыуған. Шул тиклем кеше ныҡ ҡырылды, ти. Унда тере ҡалғаныма шүкір үйтем, Құдай мені хақланы ұттыла, ұзыла кестім, деп, бір денгізден соққанда бик көп кіші хәлік болды, деп, нендей денгіз болғандыр, есімін де айткендір енді. Бұл денгіз көп, неме, кәмелері менен хуға баттылар, юре білмегенлер, кәмелері ұрлып түшкенлері, батып өліп өттілер, мен де несіптір шоу кейін еліп соқтым тұяққа тұярға. Шуға әйтем, ұзала батмаған, ұттала янмаған деп. Хәҙер инде юҡҡа сыҡҡан Йомағужа һәм Һултас ауылдарында йәшәүселәрҙең тоҡомдары бөгөнгө Таштуғай ауылында ғүмер итә. Ошо ике ауылдан бөтәһе 64 кеше фронтҡа оҙатыла. Уларҙың 24-те генә әйләнеп ҡайта. Бер кеше концлагерҙә һәләк була. Башҡорт атлы дивизияһында хеҙмәт иткәндәрҙең өсәүһенә генә өйгә ҡайтырға насип була. Һуғыш бер ғаиләне лә аямай. Мәҫәлән, Йәрмөхәмәтовтар ғаиләһенән 4 кеше фронтҡа китеп, берәүһе генә тере ҡалған. Салауатовтарҙың ике улдары һуғыш яландарында йәнен биргән.
бик күп көттүк дитин дийеле. Аллага шүкүр. Кайгыларын атайлары көбө кайтарманды, деген атай кайтты. Кайтып мархум болду. Мен мен со атайын, әкейін, етім үстіп, қатысы олында, бешесін алып, атай 41-ші ел, әсейге 2-4-ші сабайын, ерлігін де көзіне ұшқа кеткен, жоңын, сол кетуден 54-ші елғына қайтты. Тылдала ауыл халқы еңі күнін яқынлату үсін бар күсін түккен, Таштуғай колхозында ең қатғанып ішләген. Екі кіші қызмет армияқында қызмет еткен, қадіргі күнді ауылда ондан ашу кіші тыл қызмет сәні болып ханала. Бүйік еңі күні алдынан Таштуғай ауылының әудім ир егіттәрі ярдамы мінен қодық тәртіпке келтірілді. Толырақ хабарсы бір дауым ете. Районда һыу мәсьәләһе актуаль проблемаларның береһе булып тора. Таштуғай ауылында был һорау урап үтмәне. Һәрбер өй үҙенә ҡоҙоҡто 50-60 метр тәрәнлектә ҡаҙҙыртып алһа ла, ҡунаҡ саҡырғанда самауыр сәйенә ҡоҙоҡ һыуына киләләр. Йылдан йыл ҡоҙоҡ ҡоруй бара. Шуға күрә Башҡортостан башлығы Радий Хабировтың Атайсал проекты сектарында яҡташыбыҙ Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Хөрмәтулла Утяшев ҡоҙоҡто һаҡлап ҡалыу инициативаһы менән сыға. Уның идеяһын район хакимиәте һәм ауылдаштары Уплап алар. Еңеу көні алданан құдықты асау тантанағы ұзды. Бұл Атайсал проекты бүті республика бойынса бара бетінде. Шоға көре қыш қайтқанымда, ұшы құдыққа келіп, хаусерге болдымда. Әм оның біраз ташландық хәлді болуын көріп, әм Ради Фариштың шындай тәқтемін еткәт өшіріп, өдімнің туғандарға, әгер де шыл құдықты Тергетек, уга мына ниндейдер ремонт эшләп, ошо тирәне матурлаганда дигән тәкъдим әйткәс, улар бик хуплап каршыландылар һәм киләсәктә дә ошо төбәк матурланып, яшьләрнең һәм авыл халкының ошо беседкага ултырып, ошо төбәкте, ошо урынды үз итеп, Алла бирһа, киләсәктә бер кәрәкле, бер гөжләп торган урын булыр дип уйлайм. Құдықтың хуы тағы ла шифаларақ, тадарақ болғын деп Таштуғай имамы Факил Күсәков аят оқыны. Кені болуы ие кіністағин, Игдіне сиратал мустаким, Сиратал ләдіне әнгәм тағалайхим, Қайрил мағдуби, ғалайхим вәләд далин. Ақыр сезәбетінен тегі қаза тұрған трактор келді, шынан Исеме егеттен кеме болдали. Шунан КамАЗ белән кольса, бетонный кольса килеп ултырттык. Көмәкләп, өмәкләгән яуга тарган дигәндәй эшләп иттек бер көндә. Алдагы көннәрдә әле шулай итеп изгелек эшләп яшәргә насип иттен һәр бере әле. Авыл халкы ошонда килеп, һәр вакытта да һава алып, куанып Құдықты түдікләндіруді техника яғынан аквасервис әмғиетті ярдам етті. Таналық ауыл білемәхе башлығы Илгиз Сүлейманов ауыл халқын ейіп бар ішті ойыштырды. Келесәкті ауыл халқы мінен бірге тире яғын кәртәләп, ағастар ұлтыртырған еттілей. Мұна, құрмат ағай бізге бік дұр бөлек ішләне. Құшы Атай Сал деген Ради Фаритовичтың проектінде ең бірінсі участвовать етіп, ең бірінсі выдвигать етіп, Беседка қойып, кольцо қойып, шишмәнең һыуын нимәшләп, кәртәләп, мотор итеп эш куйды инде. И хәзер бергә эстафета как бы намек бирде, хөрмәтле кәртәләп, нима без эстафетаны принимайбыз. Төдекләндерелгән ходок тирәһе күпкә ямлерәк булып калды. Атайсал Бәләкәй ватан проекты секторында был районда дөньяга ашырылган күләмле сараларның икенсеһе. Резида Таймасова, Ләйсән Байғужина, Ямил Ибрахимов, Венер Тулыбаев, Күлнәс Сурина, яңлықтар хедмәте. Районда яҙғы сәсеү эштәре әүҙем алып барыла. Быйылғы сәсеү кампанияһында район аграрийҙары 2000 гектарға яҡын иген культуралары сәсергә планлаштыра. Рөстәм Аралбаев һәм Борис Абдуллин крестьян фермер хужалыҡтарында барған эштәр тураһында киләһе сюжетта ҡарағыҙ.
Хайбулала язгы сәсеу кампанияға башланау менен басуларда махсус техника, агрегаттар көрләй. Райондың алдыңғы хужалығында эшләгән тәжрибәле механизатор Алексей Овчинников заманса техника һәм хезмәттәштәре тырышлыгы ярдамында сәсеулек эштәрен тиеп һәм вакытында актарып сығырға ниәтләй. Хайбула районында сәселгән төп культура – арпа. Шуғала был культура Борис Абдуллин хужалығы майданының күп өлешен тәшкил итә һәм уны үстерүгә зур игътибар бүленә. Я работаю с Борисом Ильяновичем где-то около 6 или около 7 лет. Весной на посевной, летом на сенокосе, осенью на уборочном, на комбайне. Бүгінгінде 700 гектар арпа сәстік, 100 гектар холу сәстік, 200 гектар лен сәстік. Хәр мұна бұл агрегат сағайынды түрдейға. Тияқта еще 2 агрегат түрі, олар арпаны бүтілі, шоң мәкке қасығаларынды. Шоң қалды енді 2 культуру, мәкке түрдей қалғандарын, маң бүтіп келеді. Ушу ук вакытта Рустам Аралбаев хужалыгы басуларында эшселәр холу культурасын сәсеү менән мәшгуленә. Бынан тыш хужалык итәксеһе ушу арала яңа культуралар Анны исемле йомшак һәм Марина исемле каты арпа сәсәсәк. Бүгенге көндән 9 гектар ер бар. 100 гектар холу сәсе, 250 гектар арпа. Сән 100 гектар бойдай була монда. Хәтта 400 гектарга твердый була. Элитный орлык алдык. 10 тонна арпа алдық Анна, 10 тонна твердый, 50 тонна тоже Марина. Планнар 20-21 бүтіргейін, пасытты тамамларға, яңғыр яумай күнір хайбеттірға. Бұйыл районда традицион культуралардан тыш бірінсі тапқыр 200 гектар ерді рапс, 100 гектарда сафлор, 470 гектарда сәсеулек шепкені, һәм 100 гектар яравай шепкен сәсілі. Бұйыл бірінсі тапқыр шулай оқ, 100 гектар майдан ерді синажға кукуруз культурыға сәсілесек. 3000 гектар майдан ерге күнбағыш сәсеу қаралған. Ләйсән Байғожина, Ямил Ибрахимов, Венер Тулубаев, Гүлнас Сорина, яңлықтар хызматы. 12 май район үдәгінің жәмиғ мәсетіндә райондың имамдары йыйылды. Сараны Құран аяттары оқып, Яш Рәсул хәзрәт башлап ебәрде. Толырақ келеһе ятмала. Бұл кис иман йортында күрші райондан да келген дин вәкілдәрі болды. Бұның сәбәбі, біріншінен, изгі Рамадан айының хуңғы күнін ұзатуы болға, екіншінен, мәсеттә барған ремонтлау үштәрінің тамымлануы. Я индивидуальный предприниматель Усман Афанды Хуснулович живу по своему девизу. Акияр – это я. Акияр – это мы. Акияр – это наше будущее. Давайте его строить вместе. И вот, когда нам предложили сделать ремонт в здании мечети, это как духовное лицо вместо помещений, где учат религии, истории нашего народа, мы к этому отнеслись серьезно и, по-моему, свое дело сделали. Хотелось бы отметить ребят, которые сработали. С утра до ночи работали, получается, не покладая рук. Как и обещали, все они сделали. Стены были вообще кривые. Отделочные работы, гидроизоляция, штукатурная работа, покраска. На пол постелили теплый пол, положили. И с началом, допустим, отопительного сезона здесь будет вообще прекрасные теплые помещения. Для самих прихожан и для учеников здесь будет комфортно. Ремонтлау үштәрен бірінсі күндәрдән үк бідің ижати түркім күдәтіп барды. Бұға сабында қаралама төділіш үштәрігіне башқарылған еді. Хәм ниһайәт битараф болмаған район халқы ярдамы менән мәсет бүлмәләре яңартылды. Штукатур буяу үштәрі башқарылған, ингән урын батқыс ремонтланған. Заманса йылы идән, яқтыртыу системаһы, ишектәр қойылған. Килгәндәр бұл үткәрештәргә бик қанағат қалды. Алхамдулиллаһи рәббил аламин, ас-салату ас-саламу аля шарафил мурсалин, сәйдина Мухаммад ва аля алейхи ва сахби аҗмаин. Бүгінгі күн хуңғы ифтар, яғни хуңғы ұрада ауызды тұтып, біргілішіп, хуңға ауызды асқанда біргілішіп басырға болдық.
Аудардан бүтүн хадраттарды, гайлалары менен сакырып, мусулман кардаштарды сакырып, бергелешип, тигиндер ушул матур кисти уткарырга ният бар. Чүнки эртеге бүгүн гайит намады, гайит күнү, гайит байрамы битинде. Бүгүн бир ай бою бир урада туттук, тырыштык, гыйбадат кылдык, намаздарды окудук. Бүгүн кубанышып, бир-бирибиз менен усурашып, көрүшүп, ифтар бирге асайык деген ниеттер менен ушундай жыйылдык инде. Бунда бир жолу ушул Рамадан айында биз зор максаттарга эриштик. Мәсҗиттә ремонт башлагайнык, урадагы тектим иштер башланды. Ләкин буны алхамдулилла урада бетүүгә эле ремонтты бүтүрдүк. Бунда унун хикмәте бар, чөнки унда катнашкан, унда ярдәм иткән, унда эшләгән кешеләр ушул зур, бөек, баракатлы айда зур аҗир савапларга насип эриштеләр инде. Урадының һуңгы көнен узатып, намаз укуда район хакимияте башлыгы Рустам Шарипов та катнашты. Сара барышында Рустам Денислам улы Хайбула районы хакимияте исеменнән якташларыбызга рәхмәт хаттарын тапшырды. Артабан йылгандар ифтарга сакырылды. Ләйсән Байгужина, Ямил Ибраһимов, Гөлнас Сорина, Венер Тулубаев, яңалыклар хезмәте. Республикала 11 майдан 16 майга теклем халыкара гаилә көненә арналган тематик атна үтә. Райондагы гаилә атналыгы башлану менән урындагы гаилә үзәге хезмәткәрләре хәвфсез юл бәхетле гаилә акция узгарды. Бүген безнең гаилә хезмәте Акъяр урамдарына хәвфсез юл бәхетле гаилә акциясы менән чыкты. Бу акция безнең юл хәвфсезлеге хезмәткәрләре менән берлектә үтә. Без руль артындагы атайларга коляскалы әсәйләргә, велосипедлы үсмерләргә һәм балаларга махсус буклеттар әзерләп таратырга сыктык. Был даими узгарыла торган сара республиканың юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекция гайдарлыгы менән берлектә оештырыла. Һәм юлдарда балар йәрәхәтләнүен искәртүгә, юл хәвефсезлеге кагыйдәләрен иҫкә төшерүгә юнәлтелгән. Акция барышында гаилә үҙәге хезмәткәрҙәре, юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекторы менән берлектә водителдәргә һәм йөрөүчеләргә юл кагыйдәләре яҙылған буклеттар таратып, хәвефсез юлдар теләне. Ошының менән безнең сығарылыш тамам, хәйри ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ. «20 лет помогаем тогда, когда это действительно нужно. Выдаем потребительские займы на любые нужды. Ваш кредитный кооператив «Финпо». Село Акъяр, улица Батанова, дом 7. Телефон 8-960-397-81-72, 8-347-58-224-68. Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? А если сгорит лес и наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись, не поджигай сухую траву. Менің ағай бұрынтайны, соның сәбіплі мені асырыш кебіргенілер. Сол сәбіплі мен ұңлап, июнде хоғыс башланды бетінді, мені октябрді алдылар. Мені бізді 72 кішіні Южный Уралске баянны окырыққа деп ебәрділер. Бұл Курган қалаһына барғас, лагерда шунда орнашырға тұру келді. 72 кешінің мен бір қытқа сырықы командир райсы отырған мектепте үс ай оқып, оғыз қайтын. Ол 32-сі Вежный полкені. Онда ұдақ болырға тұру кемәні,
yaralangas hospitaldan hospitaldan havuktarı rota hatip atala şunda buldum. Sonan hon ikinci tapkır frontka gittim. Bol Северо-Западной, Южно-Уральской, Северо-Западной, Волховское направление, Ленинград Янна, шунда хедметтер гатыр келді. Валдай деген қалқолықта Старый Рос Аллаха бар. Шуның үсін біз бік көп іптештерді юғалттық. Бір насып линияла яраланып, Екі күн оғыш алаңында ятып қалғанмын. Сығалмай яттым. Бір күн істен алғанмын, ананың немістердің атып сәуіпілі, мен сығалмай яттым. Құл жоқ тірті бөлі ұшылай бұған ене. Сонан соң госпитальға әліктім, полевой госпитальға. Емірілген йорт, соның ісінде халам төшелген, сонда үз күн тұрттылар. Анан Валдай қалағына госпитальге ебәрділер. Одақ тұрырға тұры кемен анда госпитальді бамбит еттілер. Пойыз менен Ростов қалағына келдік. Сонда 4 ай болдым. Анан бізді июн айларында Армира неде сортировать етіп, кем қолдан яраланған, кем аяқтан яраланған, кем бастан. Соларды сортировать етіп, немеге Свердловскға кетерділер. Свердловскіде 2 ай болғандан соң, мені гарнизонный комиссия, комиссияға қойып, второй группа инвалид 6 айға қайтардылар. Айтқас, военкомат мені мәктептерге военный дело бойынса преподавали етіп, тақтим етті. Түрлі мәктептерді оқытырға тұр келді. Ақ Йол, Вик Бау, Ибрахим, Құрысбай, Ақмазар деген мәктептерді оқытты. Артиллерист болды, наводчик. Прощай, Родина. Ты атай тұрған, не істеп тіген, персент тәт, постоянно тәт, деп келе тұрған, самый передовой, да. Пехоты білен бірге, конный тяга. Су, артиллериялы, мен, Беларусиянан башлап, Латвияны біз өтіп, бастықтың Пруссияға барып еттік. Көнітемін Хазығаранан. Онан ұнда барып еткен, ранин болдым. Басышты Пруссиянан бірінші Украинский фронтқа ташланылар. Күсірділер, шылдырдылар. Әлбұққа, Украинаға. Әлбұқтан башлап, тағы оғысқа кетіп, онда Краковты асып барады, еттік. Краковтың арияғынан бір 100 километрдай өткес, мен тағы Кантозен болдым. Сонуғынан
Кантозы бұны Краковта өсітілді аттым. Әлвіқа көсерділі әкелі Кантозыны Әлвіқтан юнеліп тағы ғуысқа кеттім. Германияға Элси қалағына. Элси қалағында фармировочный пункта фармировать иттіхін баяғы мұйса түсіріп, яңына үр яңына кейіндіріп, ғуысқа дрезинге. Дрезинді біздікілер акруз айткен, сонда ғуысқа энергияты есенімен. Ну, что, если грязинга барга хвоста инерга бумана мне хвоста нуля беттатиган хвост был сакта. Если это бая бертанки с капитанки с туда покупатель, а ларга бедикла биллинга на супать кентка. Механик водитель ларгерек запаска. Если это ульти бой была танкты көп үлішер әйттелерінде шоға запасқа. Яғыткені механик байыттелер керек болғас. Біз бұл бір шалымдан барғаныңдан тракторшыларды ғына үзлей. Мен как раз тракторист бригадир, трактор бригады бұл үшеге кісі. Шо бір шалым бұған ранжынынан ұтқа барғандан. Утыл ғына үшін тракторшылары тапты. И бізді әлсінен Лигинис қалаған алып келді, үшемнеп болып, яқын ғана. Көтіп резервта яттық. Бәді Лигинистан көрсерділер Австрияға. Ондала Австрия нүзденділер атыған ауылға. Ондала көтіп жатыны сонда, ғоғыстың бөткен сонда сұраттым. Потенциал армия алынды. Шунан бізде 20 мың сапылықта хизмет еттік үшебнейді. Үшебнейді шон 20 мың сапылықта бұлтта тамамынанақ. Шонда болдық. 6 ай үшебнейді болдық. Шунан Кривой бұзға көрсетілер Сталинградтың іргесінде. Сталинградта бардық, Сталинградта болдық. Немістерді қалып алып кеткендер ине. Ес, емірек тұрайын Сталинградта. Біліне немістерді алып келіп, темір жолды біз сол темір жолын восстанавливать еттік. Сонда слоз еттім де тәуде. Чкалов пунктында 6 ай харби оқу өткенден оң Астрахань Саратов қаларында болалатай. Артабан Белоруссияға харби ектерді ұзатып бара. Енді бүйік еңі күнін Украинаның баш қалағында қашылай. Бұл қуансылы вақиғанан оң демобилизацияға теклім Иран сегінде қызмет етті. Туған ауына яугер елінсе елдарда еленіп қайта.